Аллау тобының жігіттері гастрольдік сапарлары кезінде қандай оқыс жағдайға тап болды? Квартет мүшелері заманауи бойжеткендерге қандай сын айтты? Бойзбендтегі қай әнші қозы көрпештің бейнесін сомдады? Бұл сұрақтардың жауабын әріптесімнің бейне материалынан табасыздар. Күләпше, мау, күләпше, бақытты бол жүрәпше, тек красавица вообще. Гастрольдік сапарда жүрген Алау тобының жігіттерінің бойжеткендер алып қашып кете жаздады. Әрине, бұл әзіл. Алайда квартетті сүйіп тыңдайтын жанкер бойжеткендердің осындай ойы болса керек. Әсет, Ержан, Хамид және Ерболды таңғалдырған Орал қаласының бұрымдылары болып шықты. Оралда біздің тыңдармандарымыз бізді шыны керек таңғалдырды, өйткені сахнаның алдында емес, біз артында тұрғанбыз. Баршасы сахнаның артына келіп, бізге плакатпен барш жасап, біз сіздерді жақсы көреміз деп біздің әндерімізді айтып. Концерттің организаторлары бізді енді концерттен соң машинаға отырғызып, қонақ үйге алып кетіп баратқан кезде, сол машинаны тоқтатып алып, азаматшалар машинаның бір-екі жерін қисайтып, біз ұялып қалдық, сонда да біз үшін ол өте бір керемет сезімде болдық сол кезде. Алау тобының мүшелері осы жылдың басым бөлігін гастрольдік сапарда өткізген. Сондықтан да жігіттер шығармашылыққа уақыт бөлудің сәті енді ғана туғанын жасырмады. Қазір жігіттер екі су жаңа әнді жазып үлгеріпті. Шығармашылық жағынан сәл тоқтам болды. Өйткені біз ел-елі жер-жерлерді аралап, біраз жүрген болатынбыз, жұмыс істеген болатынбыз. Енді бірінші жыл қатты жұмыс болды, білесіздер. Екінші жыл енді Қазақстанның керемет-керемет жерлерін көріп, басқа да сондай гастрольдік сапарда жүрдік. Енді шығармашылықта бір жаңа әніміз бар, екі әніміз бар. Ол Гүләпшенің сіңлісі десек болады. Яғни абайлаңыз қарындас. Екіншісі жаңа бір стилде «Неғыл дейсің әні». «Неғыл дейсің әні» арқылы Алау тобы қазіргі бойжеткендердің жасандылыққа бой алдырып, Инстаграмға тәуелді болғанын әжуаламақ. Жігіттердің мақсаты – аруларымызға рухани құндылықтарды алдыңғы қатарға қою керектігін насихаттау. Өте бір үлкен бір тақырыпты қозғап отырмыз. Негізі бұл ән арқылы біз көптеген бойжеткен қыздарымыздың түрт қойғанымызға, бұлай дұрыс емес, бұлай киінгендерің, бұлай бүйтіп жүргендерің, бұлай боянғандарың дұрыс емес деп айтқымыз келді осы ән арқылы. Жасандылықты қазір қыздардың бәрі Инстаграм желісіне, интернетке толығымен кіріп кеткен десек те болады. Алау тобы гастрольдік сапармен еліміздің көптеген қалаларын аралап қайтты. Жанкерлердің ыстығы ықыласы жігіттерге ұнағаны соншалық, олар турнелерін ары қарай жалғастыратынын айтты. Көптеген қалаларға бардық, яғни өзіміздің сол Ақтау, Өскемен, Семей, Жезқазған, Сәтбаев қаласына барып қайттық. Бізді шыны керек шын көңілмен, ыстық лебізбен қарсы алды. Барлық қаларды бізді керемет қарсы алды. Сондықтан әрине жалғастырамыз, әрине жаңа әнмен де барамыз. Сонымен қатар жақын арада жігіттердің актерлық шеберлігінде бағалаудың сәті түспек. Топ мүшесі Ержан Мұқатаев «Қозы көрпеш» Баян Сұлу телехикаясында басты рөлдің бірін сомдаса, қалған жігіттер қазір түсіріліп жатқан толықметражды комедиялық фильмге қатысуда. Жұдыра Жолдыбаева, Руслан Хасанов, Headliner.